Бұл бізде «Менің атым Қожа» шығармасына арналған жинақ, буклеті бар. Міне, тапсырмаларымен бәрі ламинатталған, жазылады, өшіріледі. Бес жолды өлең, мынау негізі алды өмірбаяны Бердібек Соқпақбаевтың, одан кейін шығармасы «Менің атым Қожа». Бұл кім және қай сәт тапсырмасы мысалымен бірге берілген. Фильм және мен, мына жақта сұрақ ретінде қойылады, фильм үзіндісін көрсетеміз. Жаңа айтқан бес жолды өлең және қосымша тапсырмалар. Одан кейін бізде мынандай кері байланыс бар: маған бәрі түсінікті, әлі де түсініксіздеу, ештеңе түсінбедім деген Қожаның суретімен бірге. Мына жақта қалташасы бар, осындай карточкалар бала санына қарай жасап алуға болады. Ештеңе түсінбедім деп алып, былай салады, мінекей. Одан кейін мына жақта бізде «Саусақ театры», барлық кейіпкерлер бар, кейбіреуі қиылған, кейбіреуі қиылмай қалды. Былай салынады, мінекей, осылай болады ғой. Қожаның үш түрлі несі бар «Саусақ театрында», түрі, бейнесі дейік: осы түрі, мынау және мына түрі бар. Электрон нұсқасы сатылады.